Hello there. The definite article. Алдыңғы сабақта біз a артиклін қарастырған едік. Бүгін the артиклмен жалғастырайық. Біз айтқан болатынбыз, сөйлеуші де, тыңдаушы да не жайлы әңгіме жүріп жатқанын білген кезде the артиклі қолданылады. Демек, the және бір зат. Мысалы, open the door. Есікті аш. Екі сөйлеуші де бір бөлмеде отыр, қандай есік жайлы әңгіме жүріп жатқанын біледі. Сол есікті аш деп жатыр. Не болмаса, екі сөйлеуші де бір бөлмеде отыр, бөлме суып кетті, терезені жапшы деп айтады біреусі. Close the window. Терезені жап. Енді біз the артиклімен a артиклін салыстырайық. Қай жағдайда қайсысын қолданған абзалырақ болады? Мысалы, айтқан болатынбыз, a артиклі дара зат есімдермен қолданылады. Жекеше түрдегі зат есімдер, иә? The артиклін да бұл жағдайда қолдануға болады. Мысалы, a cat мысық, the cat мысық. Екеуі де мысық, бірақ біз айтқан болатынбыз, a cat кез келген бір мысық болса, жалпы мысық болса, the cat екі сөйлеуші де білетін мысық. Мысалы, бір бейне фильмнің кейіпкері болуы мүмкін, немесе біздің үйде тұратын біздің асыранды мысығымыз. Мен мысалы айтамын, feed the cat please. Мысыққа тамақ бер. Сонда мен кез келген көшедегі бір мысықты айтып жатқан жоқпын, біздің үйдегі мысықты айтып жатырмын. Соған тамақ бер деп. Келесі жағдай, көпше түрдегі саналатын зат есімдер. Бұл жағдайда a артиклі қолданылмайды, the артиклі бұл жағдайда да қолдануға болады. Мысалы, dogs, иттер, the dogs, иттер. Қарайық. The dogs in the park are very friendly. Саябақтағы иттер өте досшыл. Демек, екі сөйлеуші де қазір саябақта жүр, бір иттер жүр екен, сол иттерді көріп тұр, солар жайлы айтып жатыр. Ой, олар адамдармен ойнап жатыр, өте досшыл екен деп. Иә? Келесі жағдай сансыз зат есімдер. Демек, саналмайтын зат есімдер, иә? Олармен a артиклі қолданылмайды, the артиклі бұл жағдайда да қолдануға болады. Мысалы, water, су, the water, су. Қарайық. She spilled the water. Ол суды төгіп алды. Демек, ол жалпы су атауы емес, белгілі бір су. Соны төгіп алды. The артиклінің дұрыс айтылуы. Қарайық, біз жаңағы бері айтып жатырмыз the деп, иә? Бірақ басындағы the дыбысы қазақ тілінде, не болмаса орыс тілінде жоқ дыбыс. Сондықтан біз оны шығарудың ең оңай жолына мұқият қарайық. Біз тілді екі тістің ортасына шығарып, з деп айтып көрейік. The деген дыбыс шығады. Сол біздің бүгінгі артиклдің дыбысы. Тілді ұстап тұрып, ары қарай тартып қалған кезде и деп айтып көреміз. The деп шығатын болады. Осы артиклдің нағыз атауы. Ол күшті формасы. Дегенмен бізде әлсіз форма деген ұғым бар. Әлсіз форманы қай жағдайда қолданамыз? Ол грамматикалық сөздер немесе функционалды деп те аталады. Функционалды сөздерді қайта-қайта қолданамыз. Әрбір сөйлемді құрастырған кезде қолданатын сөздер, оларды біз қысқартуға тырысамыз. Өйткені біз оны бәріміз білеміз, иә? Сондықтан оларды, мысалы, күшті формасы the десек, әлсіз формасы the деп шығатын болады. Мен не болмаса әріпін қайсын қоюды шеше алмадым. Өйткені the көбінесе сөзбен бірге жүреді, өзі бөлек шықпайды. Иә? Қарайық. The book деп айтатын болсам, аралары үзіліп тұр сөздің. Дегенмен the book деп айтсам, артиклді сөзге жалғап жіберуге болады. Осы әлсіз формасының артықшылығы. The book деп айту. Сол мысал тағы қарайық. The book кітап, the books кітаптар. Демек, екі кітапта біз білеміз, қандай кітаптар екенін, мысалы. Немесе the key, the keys. Кілт, кілттер. Бұл жағдайда да, мысалы, біздің үйдің кілті, соны мен айтып жатырмын. Give me the keys деп, мысалы. Маған кілтті бер десем, біздің үйдің кілті, иә? Келесі мысал, сурет деп айтайық. Мынау мысал натюрморт тұр, бұл жерде бір апельсин, екі алма тұр. Оларға да меңзеген кезде біз the артиклін қолданамыз, өйткені екі адам да суретті бірге қарап отыр делік. The orange, the apples.
бір апельсин және алмалар. Келесі, сіздер байқаған шығарсыздар, мен the orange, the apples деп айттым. Әлсіз формасы емес, күшті формасын қолдандым. Өйткені дауысты дыбыстармен әлсіз формасы емес, күшті формасы жақсырақ жалғанады. Сонда the book, the keys деп дауыссыз дыбыстармен әлсіз формасы жалғанса, the idea деген сияқты идея деген сөзде күшті формасы жақсы жалғанады. The idea деп айтқаннан гөрі. Ол тағы бір маңызды мәселе, өйткені оны әрдайым сіздер байқасаңыздар болады. Күшті формасын у дыбысымен жалғасақ the деп шығады. А дыбысымен жалғасақ the деп шығады, жаңағы apples тағыдай. The немесе apples тағыдай. Сонда бізде the деп жалғау ыңғайлырақ болады. Тағы да бір мәселе, күшті формасын қай кезде қолданған жақсы. Егер біз бір нәрсеге екпін салғымыз келсе, және оны мысалы бөлектеп көрсеткіміз келсе, әсерлі қылып көрсеткіміз келсе, сол жағдайда біз күшті формасын қолдана аламыз. Мынау мысалға қарайық. It was the most amazing movie I've ever seen. Бұл менің көрген ең керемет фильмім болды. Сонда мен ең керемет деп айтқым келсе, the most amazing, the most, the most десем, мен most сөзіне әсер салғандай боламын. Бірақ егер мен ең жалғыз осы кино дегенде the деп осыған акцент салам. Көрдіңіздер ме? The most amazing movie. Осындай жағдайда қолдануға болады. Сондықтан сіздер дауыссыз дыбыстармен де күшті формасын қолдана аласыздар. Кино демекші, біз байқаған шығармыз. Егер көп кинолардың атауларын қарасақ, ағылшын тілінде олармен the артиклі жүреді. Неліктен? Өйткені ол дәл осы кино, дәл осы Арыстан патша, The Lion King деп атау үшін керек. Демек, бұл киноны басқа жалпы арыстандардан бөлектеп шығару, мысалы, осы Арыстан патша дегендей мағынада болады. Егер The Lion King деп атасақ, немесе The Dark Knight, темный рыцарь, қараңғы батыр дейміз, қалай айтсақ болады қазақша. Өйткені мен өкінішке орай қазақша аудармасын көрмеппін киноның. Келесі, the артиклінің қолданысы. Біз айттық, екі адамға да немесе адамдарға жалпы белгілі нәрселер жайлы айтқан кезде the артиклін қолданамыз. Одан басқа, әлемде жалғыз бір нәрсе болса, сол нәрселерге де біз the артиклін қолдана аламыз. Оны мысалы unique деген сөзбен сипаттасақ болады. Уникальный деген, Онда уникальный нәрселер не бар? Мысалы күн. The sun is shining brightly. Күн нұрын шашып тұр. Немесе күн жарқырап жанып тұр деген мағынада айтылып тұр. Күн әлемде жалғыз, бәріміздің күніміз. Сондықтан оны біз the sun деп айта аламыз. Келесі тағы да бір уникальды нәрсе, ол ай. Look at the moon tonight. Бүгін кешке айға қарашы. Ай жалғыз бәрімізде, сондықтан the moon. Тағы бір нәрсе, ол біздің тұрып жатқан әлеміміз. The world is a beautiful place. Әлем әдемі жер. Немесе американдықтар айтатын еді, the world is a beautiful place деп айтатын еді. Әлем. Келесі, біз айтқан болатынбыз, бұрыннан айтылған нәрселерді талқылаған кезде, әңгіме жүргізген кезде the артиклі қолданылады. Мысалы, біз a артиклімен бір әңгімені бастаймыз, бір тақырыпта, сол тақырыпты қайттан алып келген кезде the артиклімен алмастырамыз. Мысалы, мына жерде екі адам сөйлесіп отыр, біреусі айтады, I met a musician at the party. The musician plays the violin beautifully. Демек, бірінші a musician, бір музыкант кездестірдім дейді. Сосын барып, сол музыкант скрипкада әдемі ойнайды екен деп айтып жатыр. Тағы да байқаған шығарсыздар, violin деген скрипка, онымен the артиклі қолданып тұр. Өйткені біз күллі музыкалық аспаптарды айтқан кезде the артиклімен бірге жүреді. He plays the guitar.
ол гитарада ойнайды. Егер домбыра болса, he plays the домбыра деп the артиклі тағы да қолданатын еді. Келесі жағдай ол белгілі бір орындардың атауларымен. Я, белгілі бір орындар, мысалы тауларды жатқызайық. Мынау суреттегі таулардың аты the Alps, Альпі таулары. Я, демек таулар болады, немесе мұхиттар, теңіздер болуы мүмкін. The Pacific Ocean, Тынық мұхиты. Немесе ол өзен мен көлдер болуы мүмкін. The Amazon River, Амазонка өзені. Немесе аралдар болуы мүмкін. The Bahamas, Багам аралдары, иә? Немесе ол шөл далалар болуы мүмкін. The Sahara Desert, Сахара шөлі. Ал егер біз таулар деп айттық, бірақ тау болса, бір шыңы бар, иә? Онда біз ол кезде the артиклін қолданбаймыз. Өйткені ол жалғыз ғана. Демек, таулардың шоғырларына айтамыз, иә? The деп. Mount Everest. Everest тауы, бірақ шың, ол жерде the артиклі жоқ. Осындай жағдайларда болмауы мүмкін. Келесі тағы бір орындарға біз елдерді жатқыза аламыз. Мысалы, Америка құрама штаттары деп айтқан кезде, ағылшын тілінде The United States of America деп, The United States of America деп, the артиклмен бірге айтамыз. The USA деп, иә? Дегенмен, бізде көп елдердің атауларымен the артиклі жүрмейді, басым көпшілігімен. Өйткені, мысалы, France, немесе France, американдық аталуы, Франция деген кезде бір-ақ сөз тұр, бұл жерде the артиклі жоқ. Немесе тағы бір мысал, Russia, Ресей, бұл жерде the артиклі жоқ. Демек, біз the артиклін көбінесе осындай бір біріккен деп айтқан кезде қолданатын боламыз. Мысалы, біріккен корольдық, The United Kingdom, the UK, Ұлыбритания деген кезде қолданамыз. Америка деген сияқты. Немесе the UAE, the United Arab Emirates, біріккен араб әмірліктері деген кезде біз the-ді қолдана аламыз. United'тен басқа тағы республика деген сөз де болуы мүмкін ағылшын тілінде. Сол кезде де біз the артиклін қолдануымыз мүмкін. The Czech Republic, Чехия. Бірақ ондай мемлекеттер көп емес. Және келесі мысал, the мен ол аралдар. Біз айттық, аралдармен қолданылады, егер көп аралы болса. Ал кейбір аралдардың шоғыры бір мемлекет болуы мүмкін. Мысалы, the Philippines, Филиппин аралдары. Немесе the Maldives, Мальдив аралдары. Бұл мемлекет және аралдардың шоғыры. Біз айттық, the артиклі белгілі бір орындармен, адамдармен, немесе заттармен қолданылады. Мысалы, мынау доктордың бөлмесі, оның алдындағы есікті біз the door деп айта аламыз, иә? Демек, бірнеше пациент күтіп отыр есіктің алдында. Біз әрине есікті the door деп айта аламыз, бірақ докторды да the doctor деп айта аламыз. Өйткені барлық пациент сол докторды күтіп отыр. Мен сондықтан is the doctor here деп, ол доктор осы жерде ма деп айта аламын. Немесе американша айтылады doctor. Yeah? Is the doctor here? Доктор осында ма, өзінде ма деп айтатын болсақ, иә? Демек, барлық адамдар оны танып отыр. Ал енді орынға тағы бір мысал келтіретін болсақ, және ол маңызды категориялардың біреусі бөлмелер. Сіздер мысалы бір үйде тұрасыздар, жанұяңызбен барлықтарыңыз бөлмелер қай жерде орналасқанын білесіздер, иә? Мысалы, кухня дейік, асхана. I'm in the kitchen. Мен асханадамын. Сондықтан мен the артиклін қолданамын бөлмемен. Өйткені басқалар да қай бөлме екенін біледі. I'm in the living room. Мен залдамын. Мысалы, қонақ бөлмедемін, иә? Немесе I'm in the bedroom. Немесе I'm in my bedroom деп айта аламын. Өйткені the артиклінің орнына my мен айтып тұрмын. Өйткені ол менің жеке жатым бөлмем, сондықтан мен өзімнің бөлмемдемін деп айтып жатырмын. I'm in my bedroom. Осындай бір жағдай. Келесі the артиклінің қолданысы адамдардың топтарымен бірге. Бірінші категория ұлттар. The British love tea. Британдықтар шайды жақсы көреді. Біз қазақтар да шайды өте қатты жақсы көреміз. Дегенмен британдықтар осы стереотиппен әйгілі. Өйткені британдықтар болатын ең бірінші шайды әлемге тарқатып, оған осыдай шай ішу модасын бастаған, иә? Былай айтатын болсақ. Сонда the British десек британдықтар деп біз күллі ұлтты
the артиклі арқылы бір топқа жинаймыз, британдықтар деп, иә. Немесе the French, француздар деп. Тағы бір мысал қарайық. Many of the Americans I met were very friendly. Мен кездестірген американдықтардың көпшілігі өте мейірімді болды, немесе өте досшыл болды деп айтсақ болады. Сонда кейбір ұлттармен біз көпше түр қолданбаймыз. Мысалы, американдықтармен Americans деп көпше түр қолданамыз. Мысалы, the Italians, итальяндықтар, немесе the Kazakhs, қазақтар деп айтатын болсақ, иә? Осылайша the артиклін қолданамыз. Келесі категория ол сын есімдер. Иә? Біз бір сын есіммен адамдарды бір топқа жинасақ болады. Мысалы, the rich should help the poor. Байлар кедейлерге көмектесуі керек. Мысалы, rich деген сын есім қандай? Бай адам. Иә? Онда біз the rich деп айтатын болса, онда байлар деп айтатын ек. The poor кедейлер. Осылайша. Келесі, ол мамандықтар. Мысалы, the police, полиция, немесе полициялар деп барлық полицияны біз бірге жинап тұрмыз. The police are investigating. Полициялар тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр, іздеу жұмыстарын жүргізіп жатыр деп айтатын болсақ, the police деп айта саламыз, полиция. Немесе ол атақтар болуы мүмкін. Иә, яғни титулдар. Мысалы, the president, the king. Патша немесе президент. Біз бәріміз бір мемлекетте тұрып жатырмыз. Біз президентіміз танимыз. Сол үшін оны the president деп айтамыз. Ал мысалы, мүмкін бір монархия елінде тұратындар the king деп патшаларын айтады. Келесі, superlatives and ordinals. Осы екі тақырып бойынша болашақта тереңірек қарастыратын боламыз деген үміттемін. Бүгінге бір мысалмен шектелетін боламын. Қарайық. Ronaldo is arguably the best football player. Роналду ең үздік футболшы деп айтуға болады. Демек, superlative деген ең деген сөз. Ең мықты ойыншы деп. Arguably деп тұрғаным спорный мәселе деген сөз, спорный деп. Демек, жанжалдасуға болады бұл мәселе бойынша, бірақ менің ойымша Ronaldo is the best деп мысал айтып жатырмын. Немесе келесі мысал, Usain Bolt was the first sprinter to win gold in the 100 meters and 200 meters at 3 consecutive Olympics. Usain Bolt 3 олимпиадада қатарынан 100 және 200 метрге жүгіруде алтын алған алғашқы спринтер болды. Өте ұзақ сөйлемекен, бірақ қарасаңыздар, the first деген бірінші немесе алғашқы деген сөз, демек бұл реттік сандар. Реттік сандармен бірінші, екінші деп айтқан кезде the first, the second дегенде the артиклі қолданады. Соңғы мәселе, the артиклі қай жағдайларда қолданылмайды. Біз айтқан болатынбыз, жалпы бір нәрсе жайлы әңгіме қозғаған кезде. Ол мысалы, саналмайтын зат есімдер, көпше түрдегі зат есімдер, оларда бұл категорияға кіреді. Мысалы, books are useful, кітаптар пайдалы. Біз жалпы кітаптар жайлы айтып жатырмыз, олардың пайдасы өте орасан зор, Сондықтан біз books деп айтамыз, the артиклісіз. Бұл көпше түрдегі зат есім. Келесі саналмайтын зат есім, water is important. Бұл да жалпы су маңызды адамның ағзасына, Сондықтан көбінесе жалпы түсініктерде саналмайтын зат есімдер мен көпше түрдегі зат есімдер жүруі мүмкін. Келесі жалпы түсініктерге тамақтарды, күндерді және айларды жатқызуға болады, және бұлармен бірге де the артиклі қолданылмайды. Мысалы, we had breakfast at 8. Біз сағат 8-де таңғы ас іштік. Біз екеуміз де мысалы таңғы ас іштік, қай таңғы ас жайлы әңгіме жүріп жатқан білеміз, дегенмен бәрібір де breakfast the артиклісіз болады. Сонда тағам деген кезде ол таңғы ас, түскі ас дегенде, Келесі, Monday is my busiest day. Дүйсенбі күні менің ең қарбалас күнім. Бұл жағдайда да бәріміз мысалы бір дүйсенбіні сүрдік дегенмен the артиклі бәрібір қолданбайды, өйткені бұл жалпы түсінік. Келесі, дәл солай айларда. I was born in April. Мен сәуір айында дүниеге келген едім. Бұл жағдайда да the артиклі қолданылмайды. Келесі, ең маңызды нәрселердің біреусі the артиклі тиісті атаулармен, жеке бір нәрселердің аттарымен қолданылмайды.
осы қателікті көп адам жасауы мүмкін. Ол мысалы елдердің атауы деген кезде біз айтты жаңағыда бір сөз болып тұрған ел, иә, көбінесе. She lives in Kazakhstan. Ол Қазақстанда тұрады. Мысалы, біздің мемлекетте де the артиклі қолданылмайды екен. Немесе ол қалалардың аттары болуы мүмкін. I visited Paris last summer. Мен өткен жазда Парижге бардым. Иә, Париж атауында да жоқ. Now visited, айтпақшы, visit деген сөз бізде қонаққа бару, қыдырып бару деген сияқты қолданылады. Сондықтан егер сіздер біз қазақтар қонаққа көп барғанды жақсы көреміз. Мысалы, мен туысқандарыма бардым деген кезде сіздер visit деген сөзді қолдансаңыздар болады. Келесі, соңғы маңызды нәрсе ол адамдардың есімдерімен. Иә? Мысалы, менің досымның аты John дейік. John is my friend. Иә? John менің досым. Біз, мысалы, ойлайық, біздің достарымыздың ортасында бәрі Джонды таниды. Иә, сондықтан мен оған the John деп айтсам болатын еді логика бойынша. Дегенмен, бұл жаңағы есімдермен the артиклі қолданылмайды. John деп айтам жай ғана. Иә? The end. Сіздер байқаған шығарсыздар, мүмкін киноларда осылай the end деп киноның соңы деп айтады, иә? Ол деген сөз осы киноның соңы деген мағынаны білдіреді. Немесе бүгінгі дәрістің соңы. The end. Thank you very much.